Қайырлы күн, 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода ағылшын тілі пәнінен 2-ші тоқсанның тжб-сына талдау жасап беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз, және де видеоны айналдырмай соңына дейін көреміз, себебі көп нәрсені түсінбей қалулары мүмкін. Ендеше сабақты бастаймыз. Бізде 4 түрлі тапсырма бар. Бірінші тапсырма, яғни listening, тыңдалым бөліміне арналған тапсырма. Task 1. Listen to the recording twice and fill in the blanks with suitable words from the box. Яғни бұл жерде тыңдалымды 2 рет тыңда дейді, және де мына бокстағы сөздерді пайдаланып орнына қой дейді. Ендеше бәрін оқитын боламыз. My family lives in Melbourne. Менің отбасым Мельбурнда тұрады дейді. There are 6 people in my family. Менің отбасымда 6 адам бар дейді. My mother and father live in a large house. Менің анам және әкем үлкен үйде тұрады дейді. The house has 4 bedrooms and a big backyard. Ол үйде 4 бөлме бар және де үлкен бақшасы бар дейді. There are flowers in the front yard. Яғни бақшада гүлдер бар дейді. My older brother Alan, менің үлкен ағам Alan дейді, is married, үйленген дейді, and has 2 children, және 2 баласы бар дейді. My younger brother Bill and my sister Sue, менің кішкентай інім және де қарындасым Sue дейді, Bill мен Sue дейді, live at home, олар үйде тұрады дейді. My father works in an office in Belmore. Менің әкем Белморда жұмыс жасайды дейді. He is manager, ол менеджер болып істейді дейді. My mother works at home, менің анам үйде жұмыс жасайды, and looks after the house, және үйге қарайды дейді. I am very lucky to have a wonderful family. Мен сондай бақыттымын, осындай отбасының барына дейді. Одан кейін, яғни біз осы тапсырманы орындадық. Келесі бізде екінші тапсырма reading тапсырмасы, reading бөлімі екен, яғни оқылым, оқимыз да true or false сұрақтарына жауап береміз. She works at the zoo. Ол зоопаркте жұмыс жасайды дейді. I'm at the zoo with Molly. Мен зоопаркте Моллимен біргемін дейді. Яғни журналист сұхбат алып жатыр, Molly works at the zoo. Молли зоопаркте жұмыс жасайды. She looks after the big animals, elephants, giraffes, lions and tigers. Ол өте үлкен жануарларға қарайды дейді. Пілдерге, жирафтарға, арыстандар мен жолбарыстарға қарайды дейді. Molly says, Molly айтты дейді, my favorite animals are the elephants. Менің жақсы көретін жануарларым олар пілдер дейді. At the moment we've got 6 elephants at the zoo. Қазіргі таңда бізде 6 піл бар дейді. At the moment we've 2 of the elephants are babies. Олардың екеуі кішкентай пілдер дейді. They are very cute. Олар сондай сүйкімді дейді. Molly gets up every day at 6 o'clock. Molly күнде сағат 6-да таңертең тұрады дейді. She starts work at 7 o'clock. Ол жұмысын 7-де бастайды дейді. First she feeds the lions and tigers. Бірінші ол жолбарыстар мен арыстандарды тамақтандырады. They eat meat. Олар ет жейді дейді. Then she feeds the giraffes and the elephants. Одан соң ол жирафтар мен пілдерге тамақ береді дейді. They eat vegetables. Олар көкөністер жейді дейді. All the animals drink water. Барлық жануарлар су ішеді. Molly says, I go home at 3 o'clock. Молли айтады, мен үйге сағат 3-те қайтамын дейді. I'm always happy as I love my job. Мен сондай бақыттымын, себебі мен өзімнің жұмысымды жақсы көремін дейді. Енді true or false орындаймыз. Бірінші Molly works at the garage. Мысал ретінде беріп қойыпты. Molly гаражда жұмыс жасайды дейді. Ол жоқ, яғни зоопаркте жұмыс жасайды. False. Бірінші she looks after the big animals. Ол үлкен жануарларға қарайды, яғни ол дұрыс. True, Her favorite animals are the tigers. Оның сүйікті жануарлары тигрлар дейді, яғни ол дұрыс емес. False. There are 4 elephants at the zoo. Зоопаркте 4 піл бар дейді. False. Molly gets up at 6 o'clock. Molly 6-да тұрады. True. The lions eat salad. Арыстандар салат жейді дейді, яғни ол жерде бізде арыстандар мен жолбарыстар ет жейді деп айтқан. Осы жауаптарды жазып аламыз. Келесі үшінші тапсырма writing, яғни жазылым бөлімі. Task. Write a letter to your friend about your new friends. Досыңа өзіңнің жаңа достарың туралы хат жаз дейді. The sample
letter will help you to write a reply. Астында берілген хатты көмекке алсаң болады дейді. Hello dear friend, сәлем менің досым дейді. I want to tell you about my new friends in Cambridge. Менің Кембридждағы жаңа достарым туралы саған айтқым келеді дейді. I met them at school. Мен оларды мектепте кездестірдім дейді. They are very funny and friendly. Олар сондай көңілді және сондай жанашыр дейді. They are Nicola, Mark and Sue. Олар Никола, Марк және Сью дейді. We go to school together. Біз мектепке бірге барамыз дейді. We have the same interests. Біздің қызығатын нәрселеріміз бірдей дейді. Write me about your friends. Маған өзіңнің досың туралы жаз дейді. I'm looking forward to your answer. Мен сенің жауабыңды күтемін дейді. Love Miras дейді. Енді write your answers to Miras. Мирасқа жауабыңды жаз дейді. Hello dear Miras. Thank you for your letter. I'm happy to hear about your new friends in Cambridge. Сенің хатыңа рахмет дейді. I'm happy to hear about you. Мен сенің жаңа достарың туралы естігеніме қуаныштымын дейді. They sound very nice and friendly. Олар күшті болып сипаттадың дейді. I want to tell you about my new friends too. Мен де саған өзімнің жаңа досым туралы айтқым келеді. I met them at my school. Мен оларды мен өзімнің мектебімде кездестірдім. Their names are Alex, Dana and Timur. Олардың аттары Алекс, Дана, Тимур дейді. They are kind and funny. Олар мейірімді сондай және де көңілді дейді. We studied together and play games after school. Біз бірге оқимыз және де мектептен соң бірге ойнаймыз дейді. We like sports and the music, so we have a lot of fun together. Біз спортты жақсы көреміз және музыканы және де біз уақытты бірге өткізгенді жақсы көреміз дейді. I hope to hear from you soon. Love your friend дейді. Осылай жазамыз жауабын. Келесі speaking тапсырмасы, яғни бұл сөйлеуді дамытатын бөлім. Task. Choose one of the pictures and describe it. Яғни бір суретті таңдап, сол суретті сипаттаймыз. Answer the question. Сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші сұрақ. Who is on the picture? Суреттегі кім дейді. Екінші, what does he or she do? Ол не істеп жатыр дейді. Where does he work? Ол қайда жұмыс істейді дейді. Who does he or she work with? Ол кіммен жұмыс жасайды дейді. Do you like this profession? Сен бұл мамандықты жақсы көресің бе дейді. Why or why not дейді. Енді мен бұл жерде дәрігерді таңдадым. Яғни дәрігер қайда, біз дәрігерді таңдадым. I choose a picture of the doctor. Бірінші, who is on the picture? Суреттегі кім? There is a doctor on the picture. Суреттегі дәрігер дейді. What does she or he do? He examines people and helps them when they are ill. Ол ауырған адамдарға қарайды дейді. He works in a hospital. Ол ауруханада жұмыс жасайды. He works with nurses and other doctors. Ол медбикелермен және басқа да дәрігерлермен жұмыс жасайды. Yes, I like this profession because doctors help people and save lives. Яғни, мен бұл мамандықты жақсы көремін, себебі дәрігерлер адамдарды құтқарады және олардың өмірлерін сақтайды. Осымен оқушылар, біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды.